Peki. 52. bölüm. Selametsiz mi? Selametsiz be kızım. Sen kaçan geldin? Hazır. Beni görüp sasıp kaldın koy. Yok zor, sasıp kalan yok bunu degen mene ha. Janan hanım sana kengesimiz. Apan aytkan bolar. Hoş geldiniz. Kızım Perihan. Tanışkanma konuştumun Perihan. Regnaz da Şakir Mırza da sen jayli köp aytıp et. Men de konuştumun. Äke, sen men oŋarşa söylessem dep edim. Ruhsat etsen. Әрине. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Şakir Mırza osında mı? Jaŋa ғана Janan ханыммен бірге келді. Janan ханыммен бе? Иә. Жақсы. Апамның жағдайының қандай қиын екенін көрген соң келіп тұрмын. Оны алдап жүр екенсің ғой, әке. Сен дұрыс түсінбегенсің ғой. Ерлі-зайыптылар арасында ондай-ондай болып тұрады. Апам олай ойламайды. Бұл жолы сен тым артық кеттің. Әрі ана бір түбіртекті мен де көрдім. Қайдағы түбіртек? Қойшы, әке. Әзірге бәрі білінбей тұрғанда қайта оралсаңшы. Апамның намысының аяққа тапталғанына шыдай алама жоқ па білмеймін. Өз арамыздағы шаруаны өзімізге қалдыр қызым. Біз бала емеспіз ғой. Жарайды. Бірақ мен әйел ретінде апамды жақтайтынымды біліп қой. Әрі бұл жолғы реніштің себепкері сенсің. Айтпақшы, Эрканым қалай? Жақсы. Жақсы ғой. Сөзді басқаға бұрқын кеп тұрған жоқ па? Жоқ, жаным. Мен сені білемін ғой, әке. Ақылға келсеңші. Ақыры солай екен. Ендеше тағы да бір айтылатын әңгімелер бар. Сол жөнінде сөйлесейік. Оған сенгенің сондай, оның істегендерін, тіпті сен қайта оралған соңда не істегенін байқамай қалдың. Шындықпен бетпе-бет келгенде бәріне сені қорғау үшін істегенін түсінетін боласың. Селімнің де нағыз бет-бейнесін көресің. Жанан, сен мұнда не істеп жүрсің? Әсілі өзің мұнда не істеп жүрсің, Махир? Бұл жер менің бөлмем, ал сен баса көптеп кіріп тұрсың. Бұл жер менің бөлмем деген несі? Мен енді қарахандардың жеке кеңесшісімін. Берихан, Эркан әлі кішкентай ғой. Ол әлі достық пен дұшпандықтың не екенін де білмейді. Бірақ мен жақсы білемін, әке. Шәмсидің иттіктері де, оның әкесі ана Абдолла деген еменің жымысқылығы да балама кесірін тигізбесін деймін. Ал мен сен артық кеттің деймін. Солай ма? Меніңше сен тым артық кеттің. Олардың істегендерін қалайша тез ұмыта қалдың. Мен тыңдашы. Эрканның жүрегін кекпен өштік деген умен сулармай ақ қояйық. Ақыры солай екен, онда Эрканды Абдоллаға берейік те. Жоға жаным, әрине олай істемейміз. Бірақ көріп тұруына рұқсат беруге болады. Бір уақ обал дегенді де ойлау керек, балапаным. Соны ең алдымен өзің ойла, әке. Мен қазір немеремнің жағдайын ойлап тұрмын. Әке, қойшы. Өз балама қатысты шаруаға өзім жауап берем. Сен апама қатысты міндетіңді өте. Болды. Сен не істейсің? Жоспарымды жүзеге асыруға тырысып жүрмін, Махир. Өз жоспарларыммен алға қойған мақсатыма жетуге тырысып жатырмын. Бұйырса енді алдымнан кедергі шыға қоймас деп ойлаймын. Сенің мақсатыңды енді мен айқындай алмаймын. Бұл онсыз да сенің емес, өзімнің шаруам, Махир. Сенікі емес. Мұндағы ең жаман не екен білесің бе? Меніңше сен мақсатыңды әлі айқындаған жоқсың. Әсілі сен, Махир, мақсатыңның не екенін ұмыттың. Енді мені жайыма қалдыруыңды өтінем. Кешіріңіз, кешіріңіз, бір жеріңіз ауырып қалмады ма? Бәрі жақсы ма? Жақсы, жақсы, бәрі дұрыс. Тағы да ғапу өтінем. Рас айтамын, бәрі дұрыс. Сау болыңыз. Сау болыңыз.
рұқсат шы. Мен алдап соған деп ойласаң қателесесің. Түсінбедім. Жананда жұмыс қалыпсың ғой. Ана мәселе ме? Махир жан өмір кейде күтпеген сыйды дайындап қою да мүмкін. Бұл фирманың ең үлкен акционері мен екенімді ұмыттың ғой деймін. Жасылаптың да бірнеше мәселені нақтылап алайық Махир мырза. Біріншіден мұндай болса мен мені қорқыта алмайсың. Екіншіден я негізгі акционер шығарсың, бірақ менің жеке қызметкерлерімнің шаруасына араласа алмайсың. Жеке қызметкерлерім деген осы фирманың адамдары емес пе, Шәкір мырза? Artık kettiniz Mahir Mıza. Özüm negizin kalağın jene serptes bolıp tavlatın firmada bir bölmege belgüm jüretin şıkar. Jananda bu jede körgün gelmeyd. Sen kanşa ğusan da mağam bərbir meni mında qadaq boyan qaraq şirepbedin. Men ketedi desem, keted. Sen jananın qoldaushısı joq deppedin. Budan bulay janan menin qorqaumda bolad. Oğan eş kimde tiy salmayd. Uqtın ba? Мен саған бұл бөлмеге кірме демек бедім. Қорқпа, сен үшін келген жоқпын. Жиделерімді алып кетейін деп келдім. Мынау не жиделерімнің бәрін омаждап тасапсың ғой. Демек мен үшін емес, жиделеріңе бола келген екенсің ғой, солай ма? Ендеше қымбатты жиделеріңді алда кет. Үйімде саған қатысты ештеңе де көргім келмейді. Әке, кешірім сұрау керек екенін білетін шығарсың. Ешкімнен де кешірім сұрамаймын, себебі ешқандай да кінәм жоқ. Солай ма? Онда мен кешірім сұрайын ба? Сен осы қылығың үшін бір күн өкінетін боласың. Әке, сен танымай тұрмын. Кешірім сұрау соншама қиын ба? Енді қайтам. Істемеген ісім үшін аяғына жығылайын ба? Олай болса көңілің қаламаған жерде неге тұрсың? Намысың тапталып қалды ғой. Солай ақ болсын. Ендіше көп бөгелмей бұл жерден қараңды батыр. Кетші. Бұл жерге қалай келдің деп сұрамаймын. Себебі енді сенің қылығыңа таң қалмаймын. Демек таң қалмайтын болдым дейсің ғой. Бұл жолғы мақсатың қандай, Махир? Мені осы үйден қуып шықпақпысың? Жоқ. Мен тек бірге тамақтан айт деп келдім. Тамақ дейді? Міне қараш. Демек әлі де сені таңғалдыра алады екенмін. Иә, көрдің бе? Сәлематсіз бапа. Осы уақытқа дейін қайда жүрдің? Жұмыста, кезекшілікте болдым. Өткендегі кезекшілік сияқты ма? Не? Налян, маған өтірік айтпа. Қызым. Апа, несіне өтірік айтамын? Кезекшілікте болдым дедім ғой. Демалыс күні қайда болдың? Мен сол күні шеберханада кезекшілік болмағанын білдім. Қайда болдың? Тыңдап тұрмын, қызым. Кемедемін? Жоқ, бәрі жақсы. Жақында болатын көрмеге арнап біраз түнгі суреттер түсіремін. Сен мені күтпей қой. Ұйықтай бер, жарай ма? Өзіңе де қайырлы түн. Махир, бұл қалай қолымнан кеп жүр? Не? Осынша жағдайдан соң, әлі де болса осылайша көңілді жүрсің. Әлі де болса мен үшін жаныңды салып жүрсің. Мен үшін осында ерекше дайындықта жасапсың. Мен үшін екі нәрсе керек. Жанан. Махаббат. Және сенім. Менде соның екеуі де бар. Мен саған ғашық екенім анық. Ал сенімге келсек, бір күні сенің маған қайта оралатыныңа және мені сүйетініңе жан тәніммен сенемін. Егер сен де қырсыққанды қойып бақытқа сенсең, тағдырыңды өзіңе шын ғашық жанның қолына тапсырсаң, өмірдің нағыз қызығы сол екенін де көресің.
Bulay git, git, git. İşki bölmeye girdim. Selam et be janan, qolun bozpa. Qazır şarvalarım köp bolup tur, Şakır Mirza. Solay mı? Mümkün birersine kofe içsek dep edim. Şakır Mirza, qazır kofe içetin de ıngaylı waqt emes. Özüñiz de bilesiz. Meni esik közünen qoyup turganın ba? Meni dürüst tüsünüwiñizdi sıraymın. Erten keşke birge oturup kofe içemiz dep wäde berem. Şın ba? İya, wäde berem. Jaraydı, olay bolsa sağan seneyin. Sinistik tanıtkanınızğa rahmet. Sağ bolıñız. Sağ bolıñız. Demek ertin keşke dedin be? Toyıp kettim apa, toyıp kettim. Tünesin be, jalıktım. Neden jalıkıp kettin? Menin jalıktın ba? Senin, senin özüm bilemge sala beretin minezinden. Menimen adam eken de besepteşpesin. En bastısı senin oylağanın bolu gerek. Sen meni tünesin be apa? Aqırı menen jalıkkan ekensin. Olay bolsa bir oyun men üylende, menen kutul. Мына кайдан чыгардың апа? Незам. Канша вакыттан бери саган көз салып келет. Ал сен осқырынып жаныңа жолатар эмессің. Демек сенің ойың осы екен ғой. Түсінікті. Менің ойлайтыным сенсің, Налян. Сенің жағдайың. Менің жағдайым не болды? Сенің таңдаған жолың жол емес, қызым. Бірақ мен оған бұдан әрі рұқсат ете алмаймын. Егер маған тағы да өтірік айтар болсаң, мен айтып отырған сен бе? Мені қанша жасыма дейінгі өтірікпен жемдеп келген сен емессің бе? Сонда сен маған адалдық туралы өсиет айтып тұрсың ба? Бұдан кейін ақылды болуға тырыс. Егер мына есіктен шыққың келсе, абыройыңмен келін болып бірақ шығасың. Жоқ, келіспеймін десең, ешқайда да шықпай үйкіз ететін боласың. Оқтың ба мені? Дегел жүрсің жанан. Менің жоспарларыма бөгет жасама, Махир. Шакир мен Ригназның арасына от салып, алғашқы бөлімімді табысты атқарып шықтым. Міне, Шакир де қыр соңынан қалар емес. Одан кейін? Одан кейін саған айтпаймын. Саған бұл ойында орын жоқ, Махир. Мені ешқашан түсінген емессің. Әлі де түсінетін түрің жоқ. Және сол күн келмей жатып, бәрін бұлшық қылғаныңды қаламаймын. Жанан. Не істейсің, а? Не істейсің? Көзін құрап алған мына жалған әлемді керек болса өз қолыммен қиратам. Мен осында келгелі бері солай істеп жүрген жоқсың ба? Мен оның бәрін сен үшін жасадым. Менің қамымды ойлай бергеніңнен жалығып кеттім. Негізі, Шәкірдің де, Регназдың да, сенің де осы ойындардың да түкке керек жоқ, білесің бе? Мен босқа сенделіп жүрмін. Менің шешіндіктің беті ашылатын уақыт келді. Өткен түн іске асыра алмаған ойымды осы кеште аяқтаймын. Не болса о болсын, сонымен бұл ойын бітеді. Егер Селимге бәрін айтып беретін болсаң? Егер Селимге зияның тиетін болса, мен де сенің ең жақсы көретін адамыңа қастық қылам. Менің ең жақсы көретін адамым сенсің. Білемін. Мен де соны айтып тұрмын. Thank you.
Merlan? Merlan, sen bunda ne istep jürsün? Jay, kıdırıp jürmen. Muna da vaqtta ma? Taza ava jatıp qaytayın dep edim. Ayaqtarım özi osında bastap akeldi. Mümkün keşegi baqtı ansağan bolarmın. Senin jağdayın jaqsı emes. Jür, sağan kofe demdep bereyim. Ас болсын. Не болды, Мәлен? Айтқым келмей ме? Қазір ештеңе сұрамай қойыңыз. Жарайды. Сені қинамай қояйын. Рахмет. Көп жасаңыз. Мұнда неге келгенімді білесіз бе? Кеше сізбен бірге болғанымда өмірімдегі ең бақытты күнімді бастан өткердім. Бақытты болғаным сондай. Сол бақыттан сап тағы да осында келдім. Ал қазір қалайсың? Бірақ кешегідей бұл да өтпелі ғой. Мен тағы да сұрқай өміріме қайтып ораламын. Қалай дегенмен де мен сорға шаралған жанмын ғой. Мен ана қара басқар сұрықсыз лағнет өмірден құтыла алмайтын сияқтымын. Ғафу етіңіз. Мені кешіріңіз. Кешірім сұрайтын ештеңе де жоқ, Мәлен. Мүмкін бұл жерге келмей қоюым керек пе еді? Жоқ. Бұл жерге қалаған кезінде келуіңе болады. Болды, мұңая бермеш. Мына өмірде шешілмейтін түйін болмайды. Мынадай беймезгіл уақытта қайда барасың? Білмеймін. Менікі қателік болды. Кешірім өтінемін, кешіріңіз. Сәлем. Сәлем. Ыңғайсыз уақытта келген сияқтымын. Ренжімеш. Сенің келетініңді ұмытып кетіппін. Қонағың бар екенін білсем, мазаламас едім. Мен қайтайын. Тоқта, Нәлен, тұра тұр. Жанан, саған бір өтінішім бар еді. Егер асамаңызда әңгіме болмаса, кейінірек кезе саламыз ба, өтінемін. Әрине, сен қарсы болмасаң егер де. Мен маңызды шаруамен келіп едім. Білем. Бірақ ертеңге дейін күте алмайсың ба? Қазір аса ыңғайлы уақыт емес. Мен сіздерге кедергі келтірмей жөніме жүре берейін. Нәлен, шаруа қайда қашар дейсің? Саған такси шақыртайын ба? Керегі жоқ. Өзім кете берем. Сау болыңдар.
qalay istegenimdi bilmeymin. Bir saat özümdü ustay almay qaldım. Basımda qatıp ketti. Onsız da soñğı gündär alğı solay. Gözümdü jumsam boldı, sizdi görem. Keşke tösegime jatqanda, jumıstan qaşıp, bir burışqa tığılğanımda alğı sizdi oylayım. Nalan. Dildaşı, men... Neye ekenin bilmeymin. Bırak jumıstan qaytıp kele jatqanımda, köñilim üyge tartpaydı. Bugün de solay boldı. Tağı da üyge bardı. Bırak odan soñ şıqtım da, sizge keldim. Siz qarağan sayın jüregim toqtap qalğanday boladı. Sizge mahabat degenin ne ekenin bilmeymin dep edim qoy. Şaması endi biletin sıyaqtım. Keşirmet. Men asılı mınday kız emes edim. Gözümdü ustay almay qaldım. Енді кеткенім дұрыс шығар. Тыныш. Сен оның сіңілісісің. Кеш боп кетти. Сен үйіңе жеткізіп салайын, ойымдап жүрмесің. Енді үйге бара алмаймын. Айта алмағаным осы мен. Бір жағдай болды ма? Апам тағы да жанжал шығарды. Бір-бірімізге айтпағанымыз қалмады. Содан соң есікті тарс жауып кеттім де қалдым. Анасы мен қызының арасында ондай болып тұрады. Бірақ дер кезінде түзетпесең мәселе ушығып кетеді. Yeter hanım seni jamandıkka kıya koymaz. Apamdı bilmeydiniz aydan anık boldı. Onun namısımdı taptağanı sonday. Endi üydü koyup, özümüzdün avdanğa da attap baspaymın. Sonda, ne istemek oyun bar? Osında sizdün janınızda kalıp. Sizdin janınızda. Ärine ruhsat berseniz. Nalan, bunda kala almaysın. Jalgız ümitim siz ediniz. Men oylap edim. Tıңдаш. Apanın meni kınalağanına köz jıma qarayın. Tipti sağan kemeni tastap ak keteyin. Bul jerde kalağanınşa rahat ömür süre ber. Bırak aklıga kelip üyge qaytpaytın bolsan jağday mülgem şiyelenisip ketet. Orıs keres, janjal eşkaşanda bitpeytin bolar. Nege tüsünbeysiz? Apam men tıңдамайт dedim qoy. Ilgı özinin aytqanı dürüs. Al men kuyruqqa bir salıp otırgızıp koyatın bala emespin qoy. Qazır sen kişkentay gana qırsıq qız sıyaqtı bolıp otırsın. Nalan. Ötünem Nalan. Qırsıq qandı qoy. Қазір үйіне қайтсаң, мен ылғи қасында болам. Кез келген қиын сәтте көмектесе аламын. Мені де қиын жағдайға қалдырма. Бірақ
Болмаса менин де колумдан эчтеңе келмей калат. Менин де элимден. Өзүң шеш. Мелен, ойлан. Barlık kesişmelerde keyin keşiger. Evveli barlık tölümdür, tölündür. Barlık kesim şartta buzundar. Eş paralası beresimiz kalmasın. Al kesişmelerde kaşanğa belgileyin, mırzam. Hazırça eşkanda kesişu bolmaydı. Aldağı üç günge arnalgan Fransiyaga uşatın reislerin tizimin dayındar. Mına kisilerin esebine üç aylık jalakılarına udar. Menin emdi jinat. Biri satuşu tap. Yeter hanımen kabırlasıp, onmen kesişkim geletimin aydı. Azirge bar tapsırma osı, bara berindar. Mırzam, Mehmet, keyinrek. Keyinrek dedim bu. Hazırge eşkanday tapsırmam jok. Kane şığındar. Jerek. Ерте тұрыпсың ғой. Негізі дұрыс ұйықтай алмадым. Неге? Таңға жақын келдім. Одан соң суреттерді таңдадым. Өзің де білесің ғой, журналдың тұсаукесеріне де аз уақыт қалды. Сондықтан да осындай көңілді екенсің ғой. Жоға, көңіл көтеру үшін міндетті түрде бір себеп керек пе сонда? Әрине, олай емес. Жүр, бақшада сені бір тосын сый күтіп тұр. Қане? Тосын сый ма? Жүр, жүр. Қайырлы таң, қызым. Қайырлы таң. Отырсаңыз. Шайың суып қалады. Жұмыстан кешігетін болдым. Налян, отыршы, қызым. Жұмыс қайда қашар дейсің. Бір күн, бірер минутке кешіксең ештеңе етпес. Оның үстіне енді бастық емессің бе. Міне, жұмыртқаға шыланған нан қуырып қойдым. Сен ұнатушы едің ғой. Апа, не боп қалды? Ештеңе. Маған ренжіген жоқсың ба? Сен менің қызым емессің бе?
Ana degen kız neren jüşmet. Al keşege janjalımız şey. Ara tıra onday onday bolat. Men onu ımıttım. Tünde kayda buldun dep de suramaysın ba? Kızım, senen bırak nerse sürayma. Sen meni de tüsünşi. Men endi senen de ayrılıp kalıqım gelmeyin. Sebebi menin senen başka eşkimim de jok. Әке, қандай дамды болған? Шыны менде мұны сен дайындадың ба? Сенен қорқа бастадым. Саған не боп жүр? Сонда қызыма тамақ дайындамауым керек пе? Күні кеше ғана тамақ дайындау былай тұрсын. Тіпті саған тамақ ішкізе алмаушы едім ғой. Ол кеше болатын. Бүгін жаңа күн. Әке, шыныңды айтшы. Кеше не болды? Менің еші үйімді қалаған өзің емес пе едің? Ne? Yeşiydim. Al apa, men kettim. Jolun bolsun kızım. Özüne abay bol. Kayırlı tan. Kayırlı tan balam. Hani kızım, keşigip kalmandar. Келсім шарттардың бәрі де дайын болды. Бірақ әлі жұмыс басталмаған соң ешкіммен де сөйлесе алған жоқпыз. Мені араластырмай, бәрін өздерің жайғастыра беріңдер. Мен тек қана қол қоям. Етер ханымды қашанға шақырайын, Махир мырза? Өзіңіз жеке кездесесіз бе? Ұшақ билетін қай күнге алайын? Шыға тұрыңдар. Кетіп барасың ба? Жанан. Ештеңе демейсің бе? Маған ештеңе айтпайсың ба? Не айтуымды қалайсың? Бір ғана жауап бер, жетеді. Саған бар жауабымды бердім ғой. Түнде қайда болдың? Саған есеп беруім керек пе? Мәселе менде емес, Налян. Ал онда кімде? Кеше сен кетіп қалған соң апаң, етер шешей, қандай күйге түскенін білесің бе? Оның сүйікті баласы болғандықтан жалғыз тастамаған шығарсың. Налян. Ту, жетер енді мысам. Жұмысқа кешігетін болдық. Жүрсең жүр, жүрмесең мені жайыма қалдыр. Сенікі жөн екен. Бұларды қоя тұр. Махир, маған ештең айтпайсың ба? Менің айтқандарымның қалай жөн болғанын да не болғанын да сұрамаймын. Сені таба аламайым да. Басында не өткенін, не көргенін де білгім келмейді. Себебі қазір оны білудің ешбір маңызы жоқ. Ең бастысы осындасың. Менің қасымдасың. Болды. Сенің бұның қалай, Махир? Сен қалайша мені осын шама... Сабыр ет. Бәрін түсіндірем. Налян, жетер енді. Қандай сөйлесейш? Сөйлесетін түкте жоқ, Низам. Сен менен бірдеңе жасырып жүрсің, және мен оны жақсы білемін. Низам, біз енді сырласта, доста емеспіз. Бұрын солай едік қой. Иә, солай болатын. Бірақ оны өзім бұздың. Жұмыс басталды, достар. Мен адам екен демейсің ғой, ә? Низам, қойшы енді. Жүр, жұмыс басталды. Мен ешкім емеспін. Бірақ ана еттің ғана бұрын танысқан қаба сақал қымбатшан болып шыққан ма? Тағы да сол қаба сақалыңа бардың ғой, ә? Кәне, мойында. Солай ма? Болды, қойшы деймін. Неге? Әлде бай болғаны, немесе көлігі болғаны үшін бе? Ә? Қайсысы? Әлде екеуі үшін бе? Сол үшін ұнаттың ба? Низам, қой дедім ғой саған. Түнде соның жанында болғаныңды білемін. Менің қайда барғанымда сенің шаруаң қанша? Оған ғашықсың ба не? Айтсаңшы, ғашықсың ба? Әлде түнде соның қойнына кірдің бе?
Мен қаласам да қаламасам да өмір өз ағысынан жаңылмайды. Кейде бәріне қолды бір сілтеп, ағыстың ыңғайымен кете беремін. Себебі уақытты тоқтатып, бәрін бақылап отыратын шамам жоқ. Өткен сәтті де өзгерте алмаймын. Тек қана осы сәтті өзгеше қыла алуым мүмкін. Мен сен сияқты күшті болғым келеді. Әсілі сен күштісің. Ең аз дегенде маған жете қабыл күшің бар. Жоқ, Махир. Мен сен сияқты емеспін. Солай деп ойлайсың ба? Сен тек қана өзіңді, өз істегендеріңді, өз қайғы қасіретіңді ғана білесің. Мына өмірде ең көп қайғы қасірет тартқан өзім ғана деп білесің. Солай ма? Мұны мен не айтқым келеді? Мен тек саған ғана жақсылық жасап, сені ғана қорғау үшін жанымда жүрдім деп ойлайсың ба? Олай емес бе? Иә, солай еді. Бірақ мен де саған мұқтаж едім. Көңілімдегі қайғымды сен арқылы жеңдім. Сен бұл жайлы ойлаған жоқсың, тіпті одан хабарында болмады. Мен жүрші. Қайда? Жүрші деймін. Беріңіз, мырзам. Жанан ханым бөлмесінде жоқ қой. Жанан ханым әлі келген жоқ, мырзам. Неге келмеді екен? Мынаған не болған? Айдалада жүрген сияқты аман жоқ, сәлем жоқ. Соңғы кездері Ләми мырзаның көңілі қошы болмай жүр. Болмаса қайтеді екен? О, құдіретті күшті құдай. Мен бөлмемде болам бе. Жарайды, мырзам. Жанан ханым келсе дереу маған айт. Құп болады. Меніңше сен орынсыз аттандап отырсың. Мүмкін сен ойлағанда ештеңе де жоқ шығар. Тек саған қырсығы бәдейі осылай істеп жүрген шығар. Кімді айтып отырғаныңды түсінбедім, Перихан. Әрине, әкем туралы айтып отырмын. Түнде де келмеді ме? Келмесе атамнан әрмен. Алла жазасын берсін. Екеуің бір-біріңсіз өмір сүре алмайсыңдар ғой. Өмір сүргенде қандай? Мен осы уақытқа дейін шыдап келдім, бірақ енді шыдайтын шамам жоқ. Маған істегендерін бір-бірден алдына келтіремін. Тағатын қара көк тасты сырған бар еді ғой. Әлгі жанда мынадай кішкентай тастар бар ше. Жоқ, мен көрген жоқпын. Үй тазалаған кезде тартпаларды бір-бірлеп тазалап шығамын ғой. Ту, ол соншалықты қымбат сырған еді. Сыйлық еді ғой, апа. Егер қымбат нәрсе болса, кен көңілдестеріне апарып берген шығар дейтін едім, бірақ кеше үйден шыққанда таққан сияқты едім. Әлде фирмаға қалдырып кеттім бе екен? Перихан, бұл фирмаға бару үшін ойлап тапқан сылтауың ба? Сылтау дейді? Байқа, әкеңе барып қайда болдың, неге үйге келмедің деп жүрме.
Ол неме өзін ойлайды екен деп әспенсіп кетпесін. Алан болма апа. Оның бұл істегендері сұраусыз кетпейді. Бәрібір оны алдына келтіремін. Менен құтыла алмайды. Осыдан екі аяғыңды бір етікке тықпасам ба, Шәкір мырза? 52-ші бөлімнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған Қазақстан ұлттық телеарнасы. 2000